Мен бұл әнді шығарған жоқпын, мен біреуден көргем. 75 жылы Жандос деген бір адам бар. Қарағандының тумасы, Асакаров деген жерде тұрады, өмірге келген. Бала кезден қой баққан, сәл бой көтеріп жігіт болған кезінде сол ауылға әжесінің үйіне, нағашы әжесіне бір қыз қыдырып келеді Қарағандыдан. Бұл Асакаров деген ауылда тұрады. Сөйтіп кеш батқан кезде бұл қой кезектен келеді. Қалаға, ауылға қаладан қыз келді деген хабарды естиді. Ол кезде біреудің әйтеуір қызы келсе, бәрі бүкіл жігіттердің бәрі қырындай, сондай заман екен ол кезде. Мұнда дискотека болады екен. Сол дискотекаға жаңа қыз келді дейді. Вальске шақыратын болады ғой жаңағы Жандос деген жігіт. Вальсті қойдыру үшін вино береді екен. Вино 1 литр банкіде вино береді екен. Сөйтіп ол жігіт вальс қойып жібереді екен. Қызды вальске шақыратын болып ортаға жібереді да көзін қысады, ана жігіт вальсті қойып жібереді. Сол кезде ақ гүлдер, көк гүлдер деген ән ең бірінші шығу сол кез екен да, сол моментте. Енді шыққан бұл естімеген оған дейін эхо болып естіледі. Баяғыда анау тойларда сөйлейтін кезде эхо болады, сондай эхо жаңғырықпен жаңа өлеңді естиді клубтың ішінде. Сол әнді естіп жүріп, қызбен билеп жүріп, қыз жайында қалады. Бұл әнді тыңдайды да, әнге кайфовать етеді. Та көзін қысып, та 1 литр виносын беріп жібереді. Сөйтіп 2-3 рет тыңдайды да, әнді құлағына жатқызып алады да. Дискотекадан кейін кетеді, ертесіне қайтып той кезекке шығып кетеді. Сөйтіп тауға барып, қолында гитара барады даған тауға, ана әнді ырғақтап шығарады ғой. Бірақ каким-то образом эхо жаңғырық болып шықпайды. Өзі айтып қойды, жаңа күлдіртіп жатқан ғой енді. Мен көрерменім қойлар дейді, жаңа алдында жайылып жүр, солар қарап өлең айтып жатыр. Бірақ эхо болып шықпайды. Сонымен жанында дәу телевишка бар екен, сол телевишканың үстіне шығып айқайлады тауға қарай. Ақ гүлдер десе дауысы, ақ гүлдер, ақ гүлдер, көк гүлдер, көк гүлдер, көк гүлдер. Сонымен гитараны төбеге шығып айта алмайды. Сол ревер эханы дом неге гитараға салып алады сол жігіт жалпы. Сөйтіп Қарағандының бір ресторанында осы оқиғаны дәл осылай айтып беріп, Жандос деген братжан әнді осылай орындап берді. Жандос аға, егер көріп жатсаңыз, Нұртаза ініңізден сәлем. Құдай қаласа жақсылыққа жақсылықта тойларда жүздесейік. Ақ гүлдер, көк гүлдер, бәрі де гүлденер, таңертең мазалап самал жел. Айлы түн астында, ақ гүлдер қасында, өзіңді сүйгіздім басқаға. Оу, айлы түн астында, ақ гүлдер қасында, өзіңді сүйгіздім басқаға. Ақ гүлдер, көк гүлдер, бәрі гүл гүлдер, таң таң ертең маз мазалап, сам самал жел, сам самал жел, ай айлы түн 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 асасында да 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 да, ақ гүлдер қасқасында да да да, өз өзіңді сүй сүйгіздің баз баз. Қош қоштасқым қым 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 кел келмейді, қош қоштасқым қым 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 кел келмейді, қош қоштасқым қым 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 кел келмейді, өз өзіңмен өз өзіңмен, ай айлы түн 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 асасында да да да, ақа гүлдер қасқасында да да да, өз өзіңді сүй сүйгіздің баз баз. Бәрбәрден кін кін әлі дегенді айттым ба? Менде қош қош айттым. Бәрбәрден кін кін әлі, бәрбәрден кін кін әлі, бәрбәрден кін кін әлі, жал жалғыз сен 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 жал жалғыз сен сен сен, ай айлы түн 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 асасында да да да, аға гүлдер қасқасында да да, өз өзіңді баз баз. Айлы түн астында, ақ гүлдер қасында, өзіңді сүйгіздім. Ай айлы түн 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 арқасында да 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 да, аға гүлдер қасқасында да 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 да, баз баз. Ай қайдан? Қыс.